Петропавл қаласының әкімдігі жолаушы тасымалымен айналысатын екі серіктестікпен екі бағыт бойынша келісім шартты бұзды. Себебі компаниялар қаржылай қиындық көріп, кадр жетіспеушілігі сынды проблемаларға тап болған. Бұл түйткілі қалай және қашан шешімін таппақ? Электронды билеттеу жүйесіне көшу жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Және ең басты мәселе жол ақысы қымбаттай ма? Әріптесім рет-ретімен баяндайды. Жұмысшы кенті мен Барки ықшамаудан арасында қатынайтын нөмірі 8-ші және 20-ші шағынаудан мен Прибрежный елді мекенін байланыстыратын нөмірі 14-ші автобус бағыттарына иелік ететін партнер авто және Аврора Транссервис компанияларымен қалалық әкімдік келісім шартты бұзды. Предприятия испытывают действительно большие сложные финансовые. Қазір бұл компанияларда қаржы және кадр жетіспеушілігі сияқты мәселе бар. Сондықтан өздеріне артылған шаруаны тиісті деңгейде атқаралмаған соң қалалық әкімдік келісім шартты бұзды. Әзірге нөмір 8-ші және нөмір 14-ші бағыттарында уақытша басқа серіктестік қызмет көрсетіп жатыр. Алдағы уақытта жаңа конкурс өткізіп, жағдайды реттейміз деген үміттеміз. Жақында Петропавлға жаңа автобустар әкелінбек. Қазір бір күнде облыс орталығының жолдарына 200-ден астам автобус шығады. Ал осыдан 7 жыл бұрын қала ішінде жолаушылар таситын автобустар саны 350 болған. Айта кеткен жөн, жаңадан сатып алынатын қоғамдық көліктердің сыйымдылығы қазіргілерге қарағанда жоғары болады. Население нашего города тоже должны будут понять в будущем, что... Қала тұрғындары мынадай мәселеге түсіністікпен қараулары керек. Сыйымдылығы жоғары автобустар сатып алынған жағдайда автобустардың жүру уақыты 2-3 минутқа ұлғаюы мүмкін. Жол ақысы өспейді, бірақ жолаушылар тасымалымен айналысатын компанияларға субсидия беріледі. Облыстық автокөлік одағы қауымдастығының төрағасы Галина Семенованың айтуынша, электронды билеттеу жүйесіне көшу жұмыстарда тоқтаған жоқ. Бірақ бұл ұзақ процесс. Айта кететін жайт, бүгінде қала бойынша жолаушылар тасымалымен 10 компания айналысады. Нұрсұлтан Тілектесов, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.